Түркістанда жаңа зауыттың іргетасы қаланды. Өндіріс орны тұран арнайы экономикалық аймағында орналаспақ. Онда тау-кенісіне және құрылыстың өзге де салаларына бағытталған ауыр құрылғылар, жүк көліктер мен техникаларға арналған шыдамды тіркемелер, бөлшектер, металл конструкторлары шығарылмақ. Жобаның құны 8,5 миллиард теңгеден асады, жалпы аумағы 20 гектар. Нысанның құрылысы бітіп, ісі жолға қойылса 200 адам жұмыспен қамтылады деп жоспарланған. Келесі жылы ашылатын зауыттың жылдық қуаттылығы 965 тонна. Айта кетейік, жаңа зауыттың іргетасын қалау рәсіміне облыс әкімі Дархан Сатыбалды арнайы қатысып, жаңа жобаны жүзеге асыру бағытындағы жұмыстарға сәттілік тіледі.